Ассаламу алейкум, қадырменді спорт жанкерлері. Қазспорт телеарнасының тікелей эфирінде Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионаты және 6-шы тур аясындағы ойынды назарларыңызға ұсынамыз. Ақтөбе бүгін алаң қожайындары ретінде Атырау командасын қабылдайды. Еліміздің батыс өңіріндегі қос команда арасындағы дерби деп айтсақ та болады. Ендеше бұл ойынды бірге тамашалауға шақырамыз. Үздік ойыншы, үздік шабуылшы және Андрей Филиппович үздік гол аталымында жеңіске жеткен еді. Қазір енді мүмкіндік, бірақ ойыннан тыс қалу жағдайы бар. Сондықтан гол соғылған күннің өзінде бәрібір есепке алынбас еді. Стас Покатиловтың ақпасына қауіп төндіріп көрген Оралхан Өміртаев. Жақсы пас және Максим топқа таласқан, бірінші жетті, шабуыл жалғасады. Бұрышта мадобы болу тиіс бұл жерде, қателеспесек дәл солай. Стандартты жағда, енді алаң екінші жақ бұрышынан. Шабуылды қайталап көрейік. Максим Самородов. Бұл бұрыстаман орында айды. Андрей Филиппович жақын бағанның жанында. Капитан жақсы сақтап қала білді. Екінші пас. Тамаша! Гол! Есеп 1-0! Лука Гадрани! Грузиялық ойыншы мінекей, қымбатты көрермен, бұл матчтағы алғашқы голдың авторы атанып отыр. Жалпы Ақтөбе сапындағы алғашқы голы Луканың, осы маусымдағы алғашқы голы және жалпы команда қатарындағы бірінші нәтижелі соққысы. Сол аяғымен жасаған соққы Әділхан Таңжарқовтың берген пасынан кейін ешкім кедергі келтірмеді. Енді бұл жерде қарап отырсақ, Саслан Такулов қайтаратында жөні бар екен. Саслан Такуловтың да аяғының астынан доп өтіп кеткен. Ақтөбеге осы маусым барысында қосылған. Мұның алдында Португалияның Жил Весенте командасында ойнаған. Алыстан бақтала соққы, есеп 2-0! Тамаша соққы. Ал бұл соққының авторы, голдың авторы Арман Кеңесов. Арман Кеңесов мінекей алаң қожайындарының басымдығын ұлғайтып отыр. Андре Филипповичтің орнына шыққан Кеңесов жарады. Қазір қайталаудан көрейік. Ортадан ешкім кедерге келтірген жоқ. Қарсы алдынан ешкім күтіп алмады. Және сол аяғымен тамаша соққысы арқылы қақпадан саңлау тапқан Арман үшін бұл осы маусымдағы алғашқы гол. Итак, с дебютным голом поздравляем Армана Кеңесова. Это его шестой матч в нынешнем сезоне и первый гол записывает на свой счет. Здесь обратите внимание, что защитники по большому счету и закрыли обзор голкиперу, который в момент удара не рассмотрел, поэтому не смог среагировать. И, кстати, почему не среагировал Егор Хаткевич, теперь это и объясняется, да, небольшим рикошетом. Ну и в случае с первым голом тоже без рикошета не обошлось. А это момент! Ну а что, здесь был рикошет. Арман Кеңесов вновь своей левой отправляет мяч в ворота. Дубль оформляет Арман Кеңесов. Давайте этот гол разбирать. Был ли здесь рикошет? Поскольку болельщики отмечают, что в двух случаях был рикошет. Но в любом случае. Если даже и было касание соперника, то фортуна, так скажем, была на стороне хозяев поля. Кеңесов хорошо подработал, но с этого ракурса не разобрать. Давайте с этого смотреть. Под левую, и никто не успел здесь помешать оказаться на пути мяча. Егор Хаткевич.
вновь провожает мяч только взглядом. Алгатринде Аблайхан Жмабек жақсы. Пас беруге болады. Мінекі мүмкіндік Қыбырай айбалаңында соққы және есеп 4-0 Ақтөбе командасының 4-ші голында. Мінекі қымбатты көрермен біз көре алдық ойын соңында. Соңғы секундтарында Қыбырай алаңға бекер шықпаған екен мінекі бұл ойыншыда. Қыбырай Ескендір. Голдың авторы. Команда капитанын алмастырған еді. Әділхан Таңжарқовты. Қорғаныстың оң қапталында алмастырған мінекі ойыншы. 25 жастағы қорғаушы Ескендір Қыбырай. Тамаша. Тамаша. Жақсы бір шабылды әдемі түйіндеді. Есеп 4-0. Қымбатты көрермен мінекі Ақтөбе жарқын жеңіске қол жеткізді. Александр Затулланың ақтық ысқырығын естідік. Назарларыңызға рахмет. Біз ақтөбелік жанкүйерлерді құттықтаймыз. Қалған командаларға алдағы ойындарға сәттілік. Әділет Құсайынов, Елман Амырғазы қызмет көрсетті. Қош сау болыңыздар.